Енді базалық зейнетақы азаматтың жұмыс өтілімен жүйеге қатысу мерзіміне қатысты тағайындалады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Светлана Жақыпованың айтуынша, мұндай өзгеріс 1 шілдеден бастап жүзеге асырылады. Ол үшін қосымша құжаттарды әкелудің қажеті жоқ. Әрбір зейнеткердің зейнетақысы автоматты түрде есептеледі. Жалпы 20 жыл жұмыс өтілімен 20 жыл зейнетақы жүйесіне қатысқан азамат 100% ақшасын алады. Егер еңбек өтілі ғана 10 жыл болса, ең төменгі күнкөріс деңгейінің 54%-ын, яғни 15274 теңге төленеді. 10 жылдан кейін әрбір жылға 2% қосылып отырады. Ал 33 жылдық еңбек өтілі бар адам 100% ала алады. Айта кетейік, бүгінде базалық зейнетақы 2 миллионнан астам азаматқа беріліп отыр. Өзін-өзі қамтыған азаматтар зейнетақы жүйесіне енді қатыспаған азаматтардың зейнетақысы енді сол өзі еңбек өтіліне сәйкес саналады. Зейнетақы жүйеге жарналарды аудармаса, жаңағы деректерде, дерекқорларда ол туралы мәлімет болмаса, жаңағы азаматтарға негізі 54% қабылданады.